Ассаламу алейкум, алло умит. Қызықты ақпарат пайдалы кеңеске толы жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін сәрсенбі, 42-тің 28-і. Таңғы жаттығу ағзаны сергітіп қана қоймайды. Күннің сәтті өтуіне ықпал етеді. Олай болса, дәл қазір таңғы жаттығуға кезек берейік. Қайырлы таң, жаңа күннің жайсын көрермендері. Сіздермен бірге БН тобы, яғни Айдын, Альбина және де мен Әлшер. Және де бүгінгі біздің жаттығуларымыз осы фитболдармен өтеді. Бізден қалыспай қайталап отырыңыздар. Біріншіден екі аяғымызды фитболдың үстіне қоямыз. Екі қолымызды жерге қойып созылып тұрамыз да, аяғымызды балымызға қарай тартамыз. Және қайтадан артқа аяғымызды созамыз. Осылай 10 рет істейік. Ал енді шарымызды бауырымызға қарай тартамыз. Және де артқа қайтадан созамыз. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Ал қазір шарымызға қырымызбен жатып, сол аяғымызды бүгіп жерге қоямыз да, оң аяғымызды 10 рет көтереміз. 1, 2, 3, 4, 5. Ал енді келесі аяғымызбен істейік. Соңғы жаттығуымызға көшейік. Ал енді қолымызды шарымызға, шынтағымыздан алақанымызға дейін қоямыз да, алдыға қарай созыламыз. Және де артқа қайтып келеміз. Бұл біздің иығымыздың, арқамыздың және де ішіміздегі бұлшықеттердің қатаюына үлкен көмегін тигізеді. Ал, кеттік. Таңғы жаттығуларымызды аяқтадық. Бізбен бірге сергек жүріңіздер, спортпен шұғылданыңыздар және де таңғы жаттығуларымызды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған БН тобы, келесі көріскенше сау болыңыздар. Бүгін елімізде еңбек күні аталып өтеді. Бұл күннің басты мақсаты қоғамды еңбек етуге ынталандыру. Еңбек күні 2014 жылы бекітілді. Содан бері жыл сайын 28-ші қыркүйекте мекеме қызметкерлері әр қилы іс-шаралар өткізеді. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деп хәкім Абай айтып кеткен. Ендіше ерінбей еңбек етіп жетістікке жеткен азаматтармен таныс болайық. Ақанаевтар үйіне барсаңыз, ертегілер әлеміне сапар шегесіз. Қажетсіз құрылыс материалдарын басын қосып, үйінің ауласын қайталанбас ландшафт дизайнын айналдырған. Керек, мысық, балықтың бейнесімен безендірген өнерлі отбасы жоқтан бар жасап отырған жайы бар. Назарларыңызда қазақтың арлы ақыны Қадыр Мырзалиннің немересі, атақты суретші Амандос Ақанаевтың жиені Мұхит Мырзалиев Ақанаев. Суретші жігіттің шеберханасындағы туындылар кәдімгі қоқыс қалдықтардан жасалса да, орындалу шеберлігі көздің жауын алады. Мені дәстүрлі кескіндеме өнеріне қарағанда күрделі пішіндер қызықтырады. Себебі натюрморттың өзін алып қарайтын болсақ, бұл қарапайым заттардың пішінін зерттейтін бағыт. Амандос Ақанаевтың үш баласы бар, үшеуі де кескіндеме өнерімен айналысады. Үш баласынан бес немере сүйіп отыр, оның екеуі атасының жолын қуып, бүгінгі таңда сурет салумен кәсіби тұрғыда айналысады. Қылқалам иесі Амандос Ақанаев бүгінде әлемнің ең үздік кескіндемешілерінің тізіміне енген. Еңбектерімнің басым бөлігін заманауи өнерге жатқызамын. Шығармашылығыма классикалық тақырыпты ешқашан арқау еткен емеспін. Туындыларымның әр қайсысы
тың ізденістен туындаған заттар. Жұмыстарыма ұзақ жылдарға шыдайтын материалдарды пайдалануға тырысамын. Мұхит Мырзалиев бейнелеу өнерінің кескіндеме, графика және мүсін, көркем фото түрлерінің шебері жаста болса, қазақтың сурет өнеріне бір кісідей ат салып келе жатқан жас өркен. Мұхиттің кескіндеме өнерінен тыс, өнер тапқыштық қасиеті де бар. Жақында өзіне қолшам жасап алыпты. Например, я ношу с собой. Менің қасымда қолшам әрдайым бірге жүреді. Ол адамның басына кигізіледі. Өзіме өте ыңғайлы. Мынандай үлкен үйде кенеттен жарық сөніп қалса, жұмысыма кедергі келтіреді емес пе? Сондықтан ыңғайсыз жағдайда қалмас үшін бірден қолшамды пайдаланамын. Қазақстан Республикасы Көркемөнер Академиясының графика бөлімінің мүшесі жас суретші Мұхит Мырзалиев Ақанаев 2007 жылы халықаралық жастар шабыт фестивалінің лауреаты атанды. Еңбектері Қазақстан, Канада, Испанияның мәдени қорлары жинақтарында, сондай-ақ Қазақстан, Венгрия, ақш Канаданың жеке коллекцияларында сақталған. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Тағы да қайырлы таң, құрметті көрермендер. Жаңа Күн бағдарламасының ас үйі сіздерге жаңа бір әдемі таңғы ас ұсынады. Ол таңғы астың аты таңғажайып брускет. Солай емес пе? Яғни итальяндық бутерброд. Брускет. Брускет деп аталады. Ал оның құрамында қандай-қандай ингредиенттер бар сонымен? Оның құрамы нан. Міне, мынадай нанды алдық бүгін. Кез келген нанды алсаңыздар болады. Қарабидайдан. Қарабидай оның нанын дайындалған нан. Бүгін біз қараны аламыз. Ақ болса да бола береді. Бола береді. Қызанақ, моцарелла ірімшігі, сығылған мұн алдын ала сығылып дайындалып қойған лимон шырыны, зәйтүн, бұрыш пен тұз, қалауымызша және зәйтүн майы. Бәрекелді. Енді бірінші бастау үшін нанды турауымыз керек. Мен сізге қызанақты берейін. Базилике тиіспеңіз, ол әрлеу үшін керек болады. Ең соңында сіз қызанақты майда қылып. Есіңізге түсті ғой, брускет қандай болатын? Иә, біз күнде жеп жүрміз ғой брускетті деп айтасыз. Біз брускеттен басқа ештеңе жемейміз. Жоқ, сіз жаңа Европаға көп барасыз ғой? Анда-санда баратынымыз бар енді, көп барады деген кішкене артықтау шығар енді. Қайдан білейік, әлеуметтік желілерде қашан қарасақ? Римде жүресіз, Францияда жүресіз. Оныңыз рас енді. Біледі ғой деп сізге бүгін жасап берейін деп едім ғой, ностальгия болсын. Европан дәмін есіме алайшы осы бұлар үшін қарындасымның арқасында. Сонымен? Нанды турап аламыз. Иә. Және оны ыстық табаға қыздырып аламыз. Майсыз. Майсыз қыздырамыз, қадірлі ағайын. Мынау жаңа майға қуырып жүрмеңіздер нандарыңызды. Және? Басқа ірімшікті де тураймыз, және зәйтүнді де. Барлығын өте майда етіп, төрт бұрыштеп турай береміз. Осы итальяндық ресторандарға кірсең, бірінші алып келетіндері алдыңа нан алып келеді ғой? Иә, ол таңертең көп. Кейде нанның үстіне осындай неше түрлі... Жалпы, иә, мейрамханаларында көбінесе нан алып келеді. Нан алып келеді бірінші. Су алып келеді. Иә. Одан кейін жайлап... Қуанып қаласың, ана сары майды көргенде, нанды көргенде итальяндық ресторанда. Айтпақшы, олардың сары майлары біздің кәдімгі ауылдың қол майынан айнымайды дәмі. Иә, иә. Сол айтып тұрғаным. Итальяндықтар қалай қазақтарға ұқсайды деп мен өзім бірінші көргенде қуанып жақсы көріп қалған. Иә, ірімшіктері де сондай мысалы. Арманаға турап болған қызанақты мынаған сала беріңіз. Иә, кейбір пасталары кәдімгі өзіміздің етіміз ғой, ет таба қамырау қатымыз ғой кәдімгі. Оны көбінесе барған кезде сол пасталарын сұрап жеп аламыз, қарнымыз қатты ашып кетеді. Құрметті көрермендер, бұл негізі бұл тағам көп уақыт алмайды. Тез-тез дайындайды, кеп кетпесін, тезірек аударамын. Арман аға есіме салған дұрыс болды. Нанды тек қана қыздырып аламыз. Иә, қатты кеп кетпесін қап-қарау. Әйтпесе ол онда итальяндық емес, мавритандық таған болып. Өзі қарананды одан сен қарайтып десеңші.
Сонымен мына жетеді жатыр ма қызанаға? Жетеді-жетеді Арман аға. Енді сала беріңіз. Сала беремін ғой. Міне нанды қызартып алдық. Шынымен сіз айтпақшы мынау. Итальяндық емес, мавритандық нанға. Айналып кеткен сияқты кішкене. Турадыңыз ба? Иә, турадым. Турадыңыз. Зайтынды саламыз, аға. Зайтынды саламыз. Иә, араластырамыз. Оған міне. Иә, андағы, иә. Лимон шырынын құямыз. Құйып жібереміз. Иә. Тұз саламыз әдемілеп. Бұрыш. Бұрыш қосамыз. Кішкене ғана. Молдау қылайық, неғыламыз. Аяп. Аямай ма? Иә, иә. Май ұшынан бар. Ештеңе жоқ. Қатташ болып бұрды. Енді бәрін араластырамыз. Араластырамыз әдемілеп осылай. Иісі на иісі керемет. Бәрін бұлай қоямыз. Сіздің алдыңызға кеп қоямыз да. Әр қайсына. Қасықпен салған дұрыс қой деймін. Қасықпен саламыз. Кішкентайдан ғана сала бер, көп салма. Оның барлығын нанның үстіне қойып шығамыз. Маған түсі ұнап тұр мынаның. Қызыл, қара, ақ. Арман аға базиликті ұмытып кетпейік. Базилик жапырақтары. Оны қалай қоямын? Қалай қойғыңыз келеді, солай қоя беріңіз. Бүгін өзіміз қожайынбыз. Рахат дейсіз. Өзіміздің ас үйге. Міне, нанның үстіне осылай қойып шықтық. Дюсинотти Зайрелло. Дайындаған әдемі брускет дайын болған сияқты. Құрметті көрермендерді есіне тағы да сала кетейік. Бүгінгі асымыз итальяндық брускет, яғни таңғы бутерброд деп аталады. Арман аға екеуміздің ойлап тапқан. Асымыз сіздердің күнделікті таңғастарыңызға жарайды деген үлкен сеніммен назарларыңызға ұсынамыз. Мархабат, астарыңыз дәмді болсын. Ас болсын ағай. Қазақстанда 2247 кәсіпорын банкротқа ұшыраудың алдында тұр. 2016 жылдың алғашқы 9 айының қорытындысы бойынша жабылу алдында тұрған кәсіпорындардың банктерге несиелік қарызы 286 миллиард теңгені құрайды. Қаржы министрлігінің дерегінше 2005 жылдың алғашқы 9 айында 1900 кәсіпорын банкротқа ұшырап жабылған. Егер кәсіпорынның берешегі болса, ол мекеме басшысы 6 айдың ішінде жағдайын мәлімдеп, өздерін банкрот деп жариялап сотқа шағымдану керек. Қарыз өтелмеген жағдайда ұйым басшысы жеке мүлкімен жауап береді. Ол 6 айдың ішінде сотқа жүгінбесе, ол жеке меншік мүліктерімен әшкереленеді. Қазіргі күнге қалалық департаментте 101 мекеме бар. 101 мекеменің берешегі 42 миллиард. 42 миллиардтан қазір бір мекемеге субсидиялық шешім шығарылды. Ол строй Профит деген организация, оның берешегі 234 миллион теңге бүгінге дейін. Банкротқа ұшырау кәсіпорынның ұдайы өндіріс капиталының шаруашылық балансының бұзылуынан, яғни оның қаржылық және инвестициялық саясатының тиімсіз болуынан туындайды. Кәсіпорындардың жаппай банкротқа ұшырауы ұйымды әлеуметтік қиындықтарға соқтыруы мүмкін, сондықтан нарықтық экономикасы дамыған елдерде оларды толық күйреуден қорғау мен алдын алудың механизмі қалыптасқан. Ал банкротқа ұшырайтынын біле тұра, жалтарудың жолын ойлағандарға қандай шара қолданылады? Тексеру жұмыстары нені меңзейді? Кейбіреулер бар, банкрот болар алдында өзінің мүліктерін сата бастайды мекемелердің. Өйткені ертең банкроттық өндіріс пайда болған кезде мүліктерін тәркіленеді, тыйым салынады, сол мүліктер сатылады, сосын кредиторлардың қарызы өтеледі. Оны біле тұрып, кейбір мекемелердің басшылары банкрот болмай тұрып, мысалы, бір жыл бұрын мекемелерін сата бастайды мүлкілер. Бірақ заңнама бойынша біз үш жылдың ішінде, мысалы, банкрот болды ма, содан кейін артқа қарай үш күн шегінеміз, сол сатылған мүліктерді қайтарып ала аламыз. Ол да бар. Оны да білу қажет. Анықталғандай, банкроттықтың маңызы өзіндік дағдарыс жүйесін қалыптастырған үш сатыдан тұрады. Банкротқа ұшыраудың жасырын түрі бұл сатыда ішкі кәсіпорындағы пайдасыз беталыс салдарынан құлдыраған баға жатады. Кәсіпорындағы бағаның төмендеуі орташа жауапкершілік құнының ұлғаюы мен кіріс көзінің азаюына апарады. Кіріс көзінің төмендеуі ішкі және сыртқы жағдайлардың әсерінен пайда болады. Қаржылық тұрақсыздық екінші сатыда банкротқа ұшыраудың белгілері қолма-қол ақша төңірегіндегі қиындықтар
шығындардан туындайды. Яғни, шоттағы қаражаттың күрт төмендеуі, дебиторлық берешектің көбеюі, дебитор шотының ескіруі, несиелік және дебиторлық берешек теңгерімінің бұзылуы, несиелік берешектің ұлғаюы және тағы да басқасы. Қандай қарыз болған кезде өзің сот қарыз бере алады? Мысалы, жалақы біреуге денсаулығы зақым кетірілсе, алименттер болса, ол 100 айлық есептікіштен жоғары болу керек, көрсеткіштен жоғары болу керек. Салықтың алдында 150 айлық есептікіш көрсеткіштен, жалақыдан 300 деген өзің әр несін, өзің тобын, әр тобының өзінің көрсеткіші бар ғой. Анық банкротқа ұшырау. Кәсіпорын уақытында қарызын өтей алмаған жағдайда банкроттық заңды түрде анықталады. Саланың күрт жоғарылауы бәсекелестікті тудырып, жоғарылау жылдамдығы бәсеңдейді. Ал қандай қарыз болғанда сотқа арыз бере алады? Мысалы, алимент төлейтіндер бірінші кезекке тұрады. Олар бірінші, ең бірінші солардан құтылады. Екіншісі жалақы. Кімнің жалақысы бар? Үшінші кезекте банктер. Мысалы, өздерінің залоққа үйлерін қояды ғой. Солар төртінші біз мемлекет, и бесінші қалған қарыз. Сол бәрін топ-тобымен, мысалы, түсті ма ақша 1 миллион теңге, мысалы, ең бірінші топта кім тұр? Алиментші, соларға беріледі. Сосын барып жалақы кімге бар? Бесіншісіне жетпеуі де мүмкін, мысалы. Айта кетейік, барлық кредиторлар сотқа шағым түсіре алады. Ол жұмысшы, кредитор, немесе банк, әлде салық департаменті. Ал борышкер ең алдымен кімнен қарызын төлеп құтылады? Марал Сатқанғалиева, Алмас Абдешев, хабар, Жаңа күн. Жазуына, сөйлеу мәнеріне қарап адамның мінез-құлқын анықтауға болады екен. Сонымен қатар адамды танығын келсе, оның жүрісіне мән бер дейді студия мейманы психолог Айым Тұрлығожағызы. Қайырлы таң, Айым ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Сонымен адамның жүрісі арқылы оның мінезі жайлы мағлұмат алуға бола ма? Әрине болады. Өйткені адамның мінезі бұл адамның жан дүниесінің бір қасиеті. Қасиет Құдай берген бір жағынан адамға өзі. Ал енді жүріс деген бұл жан мен тәннің айнасы. Сондықтан сол айнадан адамның жүріс деген адам жаны мен тәнінің айнасы болып көрінеді. Мәселен, адамның жүрісіне қарап оның өзінің жандық қасиетін білуге болады. Мәселен, мысалы, мінездер әртүрлі ғой. Мысалы, өктем мінезді адам бар, жасық мінезді адам бар, содан кейін дүрек адам бар, жайдары жан бар. Жарқын жанды бар, содан кейін ол алаң болаң демейді, оны ұшып қонып жүрген адамдар болады мінезі. Өте жеңіл мінезді, сонан кейін өте дөрек адамдар болады мінезі, сонан кейін іші сымбатты адамдар болады. Одан кейін іші сымбатты деген ол енді қанды. Мінез қанды. Ал енді кезде соқтар бола ма? Мысалы, өзі жайдары, өте бір сондай ішкі дүниесі әдемі, әсем жан, бірақ жүрісі келіспей қалған жағдайлар бола ма? Ол кезде оның жаны бір сәйкестікке болмай жүрген адамдар. Ол жақсы анда мінез адамдар болады. Ал анау өздерін тік ұстап жүретіндер ше? Өздерін тік ұстап жүретін адамдар, ол өзін өзі қатаң тәрбиелей алатын адамдар болады. Әшейін. Әрін бақылауда ұстайды, сонан кейін өте шаршайды, өзін мысалы, өзін өзі сынайды, өзін өзі жек көреді кейде. Өзіне қатаң талап қоя білген. Қатаң талап қоя білген ол басқа, ал енді қақиып алып, мысалы, мен өзім тұрсым, өзінен басқаны өктем мінезді болуда мүмкін. Мойын сынбайды, басқаның ақылына, мысалы, көнбейді. Өзіндікіне дұрыс, мысалы, айтқан ақылға ешқашан мойын сынбайтын адамдар болады әртүрлі. Өзіңіз қатал мінез. Еркелеп жүріп те мойын сынбайтындар бар шығар. Еркелеп жүрген адамдар ол бөлек адамдар. Ол қандай? Ол мінезіне байланысты. Мысалы, еркелеп жүрген мінезі жайдары, ештеңге ойламайтын ақыл ойы, мысалы, төмендеу, категориясы төмендеу, анализі төмен адам болуы мүмкін. Еркелеп жүрген ол өзінің бір қиындығын, мысалы, жауып жүреді. Сол өзінің қиындығы өте жасырып жүреді. Өзінің жас кезіндегі психикасында өте бір қиындықтар болған адамдар, ақаулықтар бар, қиындықтар бар, соны білдірмей еркелегісі келеді, еркелеп жүреді. Мысалы, ол өте көп мұндай адамдар, ол жасанды мінез. Мінезге байланысты. Демек, ана балалық күнде алалмаған махаббаты, алалмаған сезімін бүгінгі таңда қоғамнан талап ететін адамдар ғой. Барлығынан талап етеді. Айналып қоршаған ортасын. Ол күтеді, іздейді.
сонда еркелегісі келеді. Сол өте, мен ол еркелікте мүмкін жас кезінде ала алмаған жа, балалық шағында. Айтады ғой, бізде қазақта, мысалы, орыстар айтады, чувство привязанности дейді. Адамдар әлгі жатырқау. Сол ерте жатырқап кеткен адамдар, мысалы, еркелегісі келіп сөйтіп жүреді. Ал керісінше бүтіп бүкірейіп кішкене ұнжырғасы түсіп жүретін бе? Бүкірейіп мысалы кейбір адамдар мысалы мына жүріп келе жатқанда мына басқа қарау, басына байланысты, басына мына көзінің қарасы қайда қарайды. Мысалы бір қалай болса солай жүретін адамдар бар, өзінің мінезіне өзі көңіл бөлмейді. Мысалы ол көзі сол жаққа қарайды да басының қыңыр бір жаққа қарап сөйтіп жүре береді. Ондай адамға қарасам, ондай адамға сенудің өзі қиын. Яғни қисыны жоқ, иә? Қисыны жоқ, иә. Ол терең ойланбайтын адамдар болады. Ама төмен қарап жүретін адамдар. Төмен қарап жүрген адамдар, ол көбінесе сенімсіз адамдар. Содан кейін өзінің бір несіне еркелігі айттым ғой, жас кезінде орындалмай қалған адамдар. Содан кейін өзін-өзі кінәлап жүретін адамдар көбінесе. Бір ұялып жүретін адамдар. Адам немене күйе алады? Мен сияқты ынжық адамдарды айтады шығар, да? Ұялшақ. Жоқ, сіз ынжық емессіз. Ынжықтар төмен қарамайды. Ынжықтардың еңсесі төмен болады. Анау төмен қарап жүрген адамдар өзін-өзі кінәліп жүрген адамдар. Мен сипаттап беріңізші жалпы, мен қандай адамға жатамын өзім? Сіз ақ жарқын адамсыз, ақ жарқын. Аузыңызды ашсаңыз, ар жағыңыздан көмекейіңіз көрініп тұратын адамдар. Ар жағында бүкіл ішкі орындар көрініп тұратын адамдарсыз, жайдарлы адамсыздар. Адамға жақсылықты, жақсылық, жамандық ешқашан тілемес. Тек қана жақсылықты көрсем деп, жақсылық деп жүретін адамсыз. Көрдіңіз ғой, Гүлбарыш. Көрдіңіздер ғой. Көңіліңіз өте кең, даланың кеңдігі сияқты көл сықылды адамдар. Сізге адамдар сондай болады мысалы. Сізде өте бір сондай жақсы адам екенсіз. Аймай апай, көптенге бір рахмет біздің студиямызға келіп, осынау пайдалы кеңестеріңізбен, пайдалы ақпаратыңызбен бөліскеніңіз үшін. Рахмет. Рахмет сізге. Күніңіз сәтті өтсін. Өздеріңіз де сәтті болсын. Бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Есігі арқаның болашақтың бейнесі ал мөлдіреп атқан әр таңым шырайлы сендей шаһарды әлемнен қалай табармын көркемі сенсің күш бастар әлемді Қарағым есілдің екі жағынан
Ұмытшақтық бүгінгі қоғамда белең алып бара жатқан дерт. Қым-қуыт тіршілік, стресс адамның ойлау есте сақтау қабілетіне ықпал етеді. Деректерге сүйенсек, әрбір бесінші адамның есте сақтау қабілеті нашар. Аталған мәселемен қалай күресеміз? Есте сақтау, ойлау қабілетін жақсарту үшін не істеу керек? Бұл жөнінде келесі бейнематериал баяндайды. Адамның ойлау, есте сақтау қабілетін жақсарту үшін не істеуге болады? Әрине, кезгелген адам бұл сауалды әртүрлі қабылдауы мүмкін. Бірақ ойлау деңгейіңіз немесе қоршаған ортаны қабылдауыңыз. Қалыпты жағдайда даму үшін ең алдымен адамның өмір сүру ортасы анықталады. Сіз қалай өмір сүресіз? Күнделікті қарым-қатынасыңыз кімдерге тәуелді? Сөйлесу әрекетіңіз қандай? Адам жалпы өзі ойлау қабілетінің белсенділігін арттыру үшін, жалпы ойлау қабілетін бір деңгейде ұстау үшін, есейген сайын адам ойлау қабілетте тоза бастайды. Сол үшін жаңағы адам салауатты өмір сүруді қолға алу керек. Яғни адамға мынау жат қасиеттер әсіресе мұсылман халқына жат қасиеттер содан ада болу керек та. Бұл енді ішімдік ішпеу, темекі тартпау. Адамның ойлау белсенділігі оның ойлау жүйесінің ағымымен байланысты. Әрине, кез келген адам түрлі ойлармен өмір сүреді. Ал ол қандай ойлар? Жақсы ма, жаман ба? Өміріне қатысы бар ма, жоқ па? Кімді және нені жиі ойлайды? Ойланып көрейік. Сіз ойланып көріңіз. Сіз дәл қазір не ойлап отырсыз? Егер де ойыңыздың болашағы зор болса, оны екі еселеңіз. Ойлау қабілетін әрі қарай дамыту үшін, бірінші, мысалы, орыс халықтары, олар отыра қалып, қарт кісілері, ересек кісілері бос уақыттарында сөз жұмбақ шешіп жатады. Неше түрлі жаңағыдай, көбінесе олар кітапты көп оқиды да, енді жастарын білмеймін, әйтеуір біздің жастағылар және де осы істерін жасағы, яғни адамдар, ересек адамдар сондай сөз жұмбақ шешумен жаңағы айналысып жатады. Бір қызығы, адамның ойлау жүйесі шексіз, сан алуан ойлар оны күн сайын мазалайды. Тағы да қандай ойлар мазалайды сізді? Жақсы, жарқын дүниелерді жиі ойласаңыз, есте сақтау қабілетіңіздің жақсаратын білесіз бе? Ешқашан да үстіртін ойламаңыз, міндетті түрде көз алдыңызға елестетіп, ойлануды дәстүрге айналдырыңыз. Мына торға ортасына 25, мына жерде 25 тор бар. Соның ортасына, тап ортасына көзді қойып қою керек та, қалған сандарды көздің қиығымен табу керек. Сөйтіп 5 минуттың ішінде 12 кестемен жасай алатын бала жаңа логикалық ойлау қабілетін дамытуға жақсы бір әсерін береді. Ақш ғалымдары ер мен әйелдің ойлау қабілетін зерттей келе мынандай тұжырымға келген. Жер бетіндегі әр екінші ер азамат әр 2 секунд сайын жыныстық құмарлықты ойлайтын көрінеді. Алайда психолог мамандар бұл жақсылықтың нышаны емес деп дабыл қағады. Біз педофилия деген көбейіп кетті. Енді соларды біз зерттей келе жаңағы сол тест биологиямен қосып, медицинамен қосып былай айтып отқан уақытта, психологияларға жалғастырып отқан уақытта, тестостерон көбейген уақытта сол гормон. Адам өзінің не жасап, не ойлағанын білмейді. Сондықтан жаңағыдай қыз зорлау, я болмаса жаңағы кеше мен телевизордан көрдім жаңағы үлкен қарияны зорлаған бір тіпті әкесін зорлаған деген бір кеше ғана мен фейсбуктан көрдім. Кеше ме бүгін бе? Енді бұл деген енді масқара иә осы Қазақстанда. Бұл деген бір енді білмеймін, менің айтуға сөзім жоқ. Соның барлығы адамның ойының бұзылғанына. Адам табиғатта жиі ойлауы тиіс. Сонда оның жан дүниесі өздігінен тазаратынын білесіз бе? Мүмкіндігінше жаман сөздермен адамның жүйкесіне ықпал ететін қисық, жағымсыз, ұятсыз әрекеттерден көзіңізді аулақ ұстаңыз. Өйткені көз бен мидың тікелей байланысы бар. Ойлау деңгейін дамыту я болмаса есте сақтау қабілетін жақсарту үшін адам біріншіден салауатты өмір салтын ұстануы тиіс. Жағымсыз қылықтардан аулақ болғаны жөн. Жантас Тұран, Надир Салимов, Жаңа Күн. Атеросклероз – инсульт дертінің алғашқы белгілерінің бірі. Бұл дерт жөнінде кең мағлұмат алу үшін студияға кардиохирург Бауыржан Рақышевті шақырдық. Қайырлы таң, Бауыржан мырза. Қош келдіңіз. Бауыржан, атеросклероз дерті жалпы қалай пайда болады және оның инсультқа қандай қатысы бар? Атеросклероз бұл жалпы жүйелік ауру болып есептелінеді, себебі қан тамырдың
кезгелген бөлігіндегі жиналған мына майдың әртүрлі холестериндердің себебіне жиналған тығын, бұл яғни атеросклероз болып есептелінеді. Бұның ішінде бұл енді әртүрлі мына ми тамырлары болсын, жүрек тамырлары, немесе ішкі ағзаның тамырлары, немесе аяқ қолдың тамырлары, қай жерде мына артериалық қан тамыры бар, соған байланысты қай жерде зақымданса, бұның бәрін түгел атеросклероз жалпы айтады. Бұның ішінде мына бүгінгі тақырыпқа байланысты инсультқа алып келу себептері, яғни көп жағдайда мына инсульт жайында бір қысқаша мағлұмат бере кетейін. Жалпы инсульт бұл дүниежүзі бойынша халықаралық денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша негізгі өлім себебін алып келетін мына жүрек қан тамыр ауруларынан кейінгі екінші кезекте тұр. Және 100,000 тұрғынға шаққан кезде орташа жылына 200 кісі осы атеросклероздың себебінен пайда болған инсультқа шалдығуы мүмкін. Бұл жағдайда егер оның механизміне келетін болсақ, мынау ұйқы артериясы деп аталынады. Мойында екі жағында екі тамыр бар, яғни бас миын қанмен қамтамасыз ететін. Осы қан тамырлардың ішіндегі атеросклероздық жаңағы тығынның пайда болуынан бұл бастың қан айналым жүйесі бұзылады. Осыдан алғашқы белгілері пайда болады, және оның ауыр жағдайда бұл инсультқа алып келуі мүмкін. Мысалы, менің түсінгенім, жалпы атеросклероз деген қанның қоюлануы, иә, майдың көбейіп кетуі. Холестерин дегеніміз май ғой енді. Холестерин деп отқанымыз май, енді ол майдың өзі әртүрлі бөлінеді. Жоқ, тығыздығы жоғары, май қышқылдары тығыздығы төмен, май қышқылдары. Бұл жерде көп жағдайда осы атеросклероздық себептерге алып келетін бұл тығыздығы төмен май қышқылдары. Өйткені олардың мынау атеросклероздық тығында пайда болған негізгі бірден бір себеп. Екінші бір себебі, біз үнемі осы медицина тақырыбында болғандықтан жүрек қан тамыры ауруларында жиі айтамыз, бұл яғни артериалық қан қысымының жоғары болуы. Және көп кісілер мән бере бермеуі мүмкін, негізгі себептердің бірі бұл мынау шылым шегу, темекі шегу. Осының әсерінен тамырдың ішкі қабаты өте жұқа болып есептелінеді. Оны медицина тілінде интима деп айтады. Осы интиманың зақымдауынан бұл жерде енді жаңағы айтып отқан темекі шегуіңіз бар, қан қысымының жоғарылауы бар, қанның құрамындағы әртүрлі деңгейдегі май қышқылдарының жоғарылауы бар, және мынау қозғалыстың аз болуы, және келесі бір себептері ол тұқым қалаушылық. Осының әсерінен тамырдың қабырғасының ішінің құрылымы бұзылып, оған яғни майдың фиброзды әртүрлі және кальцийдің жинауынан байланысты тамырдың ішкі қабатының өткізгіштігі бұзылып, оның былайша айтқанда тамырдың іші тарылады. Тамырдың іші тарылғасын белгілі бір қан айналымды сирейді, кез келген ағзаға баратын қанның көлемі азаяды, яғни ағзаның қызметі бұзылады, оттегі бармайды, тағы басқа. Ал енді мен айтайын дегенім, осының алдын алу жолдары бар ма? Алдын алу жолдары әрине бар. Енді оны толық мынандай нәрсе жасасаңыз, сіз атеросклерозға шалдықпайсыз деп айта алмайсыз. Бірақ оның алдын алу жұмыстары және мүмкіндігінше осы атеросклерозға әкелмейтін жағдаймен айналысуға болады. Ол ең бірінші мынау дұрыс тамақтану. Үнемі айтамыз дұрыс тамақтану деп, бірақ дей тұрғанмен де бұған аса мән беру керек. Мына майсыз тамақтарды және өсімдік тамақтарын көп рационда қолдану керек. Бұл ұлтына, нәсіліне немесе дініне, тұрғылықты жеріне байланысты емес, кез келген құрылымына, иә, кез келген кісіге осыны мүмкіндігінше сақтау керек. Екінші, бұл кез келген жағдайда көп жағдай қимыл қозғалыстың болуы. Өйткені қимыл қозғалыс болған кезде сіздің денеңізден белгілі бір деңгейдегі энергияны сіз кәдімгі жағып жібересіз. Сондықтан бұл жаңа холестерин деп айтамыз, әртүрлі деңгейдегі май қышқылдары, осылардың қандағы азайтуына бірден бір себеп болды, яғни қимыл қозғалыстың болуы үнемі тәулік бойы, және көп салмақтың болмауы. Келесі бір себеп, несі алдын алуға болатын жағдайлар, бұл яғни мынау дене еңбегімен қоса ой еңбегін пайдалану. Өйткені мынау недегі мидағы әртүрлі фосфолипидтерде көп жағдайда осы энергияны көп қолданатын жер. Мәселе, нені айта аласыз ой еңбегіне? Кітап оқу, үнемі шығармашылықпен айналысу, ән жазу, өлең жазу. Өйткені шығармашылықпен айналысу, ән жазу, өлең жазу әрине бұл жақсы нәрсе. Енді неге бұны айтып отқан себебім, мынау жоғарғы деңгейде дамыған мемлекеттерде, мейлі ол мынау осы Азиядағы Япония болсын, немесе Европа мемлекеттері, немесе Америка мемлекеттері, өздеріңіз білесіздер, біздің халқымыз оқымайды, еңбектенбейді деп айтып отқаным емес бұл. Дей тұрғанмен де неғұрлым адам өзінің дене еңбегін, ой еңбегін бірде ұштастырып қалыптастыра білсе, қанша деген бұл адамның
біріншіден сана сезім айқындалуына және дұрыс қалыпты өмір сүруге сол арқылы өмір жасын ұзартып мүмкіндігінше жақсы өмір сүруге қолайлы жағдай жасайды. Арман аға, сіз не ән жазатыңыз, қандай жақсы? Сіздің астыңызға бір бронетранспортер әкеліп қою керек еді, бауыржанымыз. Көптен көп рахмет, мінекей студияға келіп осынау әдемі мағлұматпен бөліскеніңіз үшін. Рахмет. Рахмет сізге, күніңіз сәтті өтсін. Бағдарламамызды әрмен қарай әріптестеріміз жалғастырады.